Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай Нұр Отан партиясы, білім және ғылым министерлігі Қазақ эпос қоғамдық қорымен бірлесе отырып, тұлпар мініп ту алған байқауын жариялады. Осыған орай партияның облыстық филиалында баспасөз конференциясы болып, байқау шарттары түсіндірілді. Байқаудың негізгі мақсаттарына келетін болсақ, бұл жас ұрпақтың бос уақытын тиімді ұйымдастыру, олардың шығармашылық қабілеттерін дамыту, патриотизмге баулу мен азамат ретінде өзін-өзін танытуға бағыттау және салауатты өмір салтын қалыптастыру болса, ол міндеттеріне рухани жаңғыру жалпы ұлттық жобасы аясында қазақ халқының тарихи мәдени қазынасын сақтап қалу, оны дамыту, өскелен ұрпақты қазақ халқының рухани асыл мұрасын, халық поэзиясын, қазақ тілі мен қазақ әдебиетін зерделеуге ынталандыру болып табылады. Байқау 6-10 сынып оқушылар арасында Едіге батыр жырын жатқа айтудан өтеді. Қатысушылар қосымша Алтын Орда мемлекетінің тарихи оқиғаларына қатысты сұрақтарға жауап беріп, жырда кездесетін көнерген сөздердің мән мағынасын түсіндіріп, қазақ әдебиет пәнінің оқу бағдарламасы негізінде әзірленген сұрақтарға жауап беруі тиіс. Айта кетерлігі, облыстық кезеңде топ жарған оқушыға 750 мың теңге, оны дайындаған ұстазына 1,5 миллион теңге қаржылай сыйақы берілмек. Биыл Едіге батыр жырын негізінен өткен жылы 2020 жылы жоспарланған болатын, пандемияға байланысты бір жылға шегерілді. Өздеріңіз білесіздер, Едіге батыр Алтын Орда кезеңінде өмір сүрген қолбасшы, елдің бірлігін, елді бытыраңқылықтан сақтап қалған сондай көрнекті тұлға. Сондықтан Алтын Орданың 750 жылдығының аясында осы жырды ұйымдастыру басты мақсат болған. Биыл енді тәуелсіздіктің 30 жылдығымен тұспа-тұс келіп отқанына да бұл байқаудың біз айрықша қуанып отырмыз. Бұл байқауды ұйымдастырып, облыстық деңгейде өткізу марапаттау рәсіміне 10 миллион 300 мың теңге қаржы қаралған. Жеңімпаз оқушылар ақшалай сыйлықтармен марапатталады. Аудандық қалалық кезеңде оқушылар бірінші орын 150 мың теңге, екінші орын 100 мың теңге, үшінші орын 50 мың теңге мен мұғалімдері арнайы дипломмен марапатталады. Облыстық кезеңде жеңімпаз оқушылар бірінші орын 750 мың теңге, екінші орын 350 мың теңге, үшінші орын 200 мың теңгемен марапатталады деп күтілуде. Және осы облыстық деңгейде жеңімпаз оқушыларды дайындаған мұғалімдеріне арналған ақшалай сыйлықтар берілетін болады. Бірінші орын алған баланың мұғалімі 1,5 миллион теңге, екінші орынға 700 мың теңге, үшінші орын жаңағы мұғалімге 400 мың теңге қаржылай сыйақы беріледі деп күтілуде.